Бағанадан бері Қайырбаева, Лермонтова деп келді тек қана Ресей Федерациясының тілінде. Қазір неге екенін сұраймыз. Ашыңызшы. Ашыңызшы. Неге, немене я? Бағанадан бері неге тек қана Ресей Федерациясының тілінде хабарлап келдіңіз? Неге Лермонтов емес, неге Қайырбаев емес, неге орысша хабарлап келе жаттыңыз? Мінекей шовинистка. Аха, енді Лермонтов аялдамасы деп айтып жатыр. Мінекей шовинистка не? 14-ші маршрут. Так, мінекей Z, Z-ті қойып алған мұнда. 13-ші трамвай. Масқара, Z-ті қойып алыпты, мінекей. Қараңыздар. Кереку, Ысқақов, қайда қарап отырсыз? Трамвай басқармасы немене, Ресей Федерациясының соғыс символикасына сатылып, соғыс деп отырсыңдар ма? Z әнекей әрпі. Мінекей Z. Мінекей Z әрпі. Оны енді Z көзге түспеу үшін астына үстіне нет қойған, бізде долларда не емес енді шатастыру үшін. Z мінекей трамвай. Масқара, масқара болып жатыр Керекуде, Ысқақов.